Ұлық мерекеге орай Шымкентте 100-ден астам отбасы баспаналы болды. Сондай-ақ екі жайлы мектептің құрылысы аяқталып, техникалық ашылу өткізілді. Сала мамандарының айтуынша, келесі 90-нан бастап оқушылар жаңа білім ошағында оқу ізденісін дамытуға мүмкіндік алады. Бозарық шағын ауданында мемлекеттік бағдарламамен салынған көпқабатты 8 үй мереке қарсаңында қолданысқа берілді. Пәтер кезегінде тұрған көпбалалы отбасылар мен мүгедектігі бар жандар, ата-ана қамқорлығынсыз қалғандар мен бюджеттік ұйым қызметкерлеріне пәтер кілті табысталды. Қоныстой иелерін құттықтаған қала әкімі жыл соңына дейін тағы 4000 адам баспанамен қамтылатынын жеткізді. Президентіміздің тапсырмасымен үйлер салынып отыр. Қаламыз әрі қарай дамып келе жатыр. Микроаудандардың бәріне үйлер салынмады. Процесті жалпы тоқтатпаймыз. Бәріңізге құтты болсын деймін. Мереке қарсаңында үйі апатты деп танылған жандар да жаңа қонысқа жайғасты. Айгүл Құдиярова реновация бағдарламасы арқылы сәулетті әрі кең баспанаға ие болды. Апаттық деп танылған үй болатын. Енді сол реновация бағдарламасына ілігіп, осындай әдемі зәулім үйден алып жатырмыз. Біздегі квадратурамыз 45 еді, қазір мына жақтан беріп атқаны 78-88-нің арасы. Барлық көршілерім риза. Сондай-ақ қала әкімі тұрғындармен бірге алғашқы екі жайлы мектептің техникалық ашылуына қатысты. Олардың бірі 2000 оқушыға, екіншісі 1200 орынға лайықталған. 4 мемлекеттік мектептен, 1 жеке меншік мектептен ол жерге 66 мұғалім ауысу тәртібімен келеді. Бұл жерде 973 бала ауысу тәртібімен келеді деп жоспарлап отырмыз. Екінші 90-да сабақ бастап кетеміз деген жоспар. Заманауи мектептерді оқушылардың білім алуымен қатар жан-жақты дамуына жағдай жасалған ерекше қажеттіліктері бар балалар үшін де кедергісіз орта қарастырылды. Жалпы Шымкентте ұлттық жоба аясында 18 білім ошағын ашу жоспарланған болса, биыл соның 11-і қолданысқа берілмек. Нұрсұлтан Мұхамеджан, 24 KZ, Шымкент.